Дипломатик тәҗрибесі ве инсан ақлары қорчаланғаны үшін Қырым-татар халқының лидері Мустафа Джемилевні Чехияның тышышлері назирлігі медалінен тақдирледілер. Киевдегі Меджлис офисінде Чехия елшісі Радек Матулыны қаршыладылар. Чех ве Қырым-татарлар коммунистлерінің басқысы олғанына бақмадан өзақлары үшін күрешкенін қатырладылар. Бұне берабер шымды Қырым-татарларға қаршы қоланылған репрессияларыны да музакире еттілер. Елші қайдеткеніне көре Мустафа аға Чехияда сайғылы инсан. Анда Джемилевнің 1968 сенесі коммунистик диктатурасы ве Советлер үкіметінің жинайетлеріне қаршы чықышларыны қатырлайлар. Елшінің сөздеріне көре медаль бұтын чех халқындан Мустафа Джемилевке минедарлықтыр. Все его знают про его открытое выступление против оккупации Чехословакии, за которое просто он несколько раз сидел в тюрьме. Поэтому я думаю, это тот повод, почему министр иностранных дел, зная судьбу господина Джемилева и все то, что сделал в пользу Чехословакии. И то, что мы тогда сделали в защиту Чехословакии, оно не забылось. И этот благодарный чешский народ вот нам отвечает вот с такими добрыми делами. И сейчас мы рассчитываем, что Чешская Республика примет самое активное участие в работе Крымской платформы по деоккупации Крыма. Алтын тамғалы, мавы байрақ кенеде Қырымның мемори сыңғырында елпірейжек. Қырымның ишғалге қаршылық Костеровкуны Геническ районында жұма күні ярын автоюруш өткерілежек. Арабалар саат 9:30-да Новоалексеевка қасабасындаки Медениет еві янында топлашажақ. Сон колонна Чоңғар сыңғыр кетіш тарафына ел алажақтыр. Саат 11-де мемори сыңғырда Украин ве Қырым-татар байрақлары көтерілежек. Канунсыз миллетлештіру фарби жинайеттір. Қырым прокуратурасы Қырымнан ишгалжилер елбашысы Сергей Аксенов ве ишгалжилер парламентнан жетекчісі Владимир Константинов Хашекленов сеслендірді. Оларны канунсыз национализация Украин девлетіне айыт олған мүлк күчнен тұтып алынмасына алақасы олғанында қабатлайлар. Сөз Масандра шарап заводы, халқара артек бала лагері, Черномор нефтегаз шirketi аққында кетмекте. Қырым прокуроры Игорь Паначевный хабер еткеніне көре ишгалжи үкіметінің етекчілері 1949 сенесі таздықланған жең қайделеріні бозған. Бұл жинайт үшін оларны 12 йыллық апыз жазасы беклей. Досудовим розслідуванням встановлено, що після окупації Російською Федерацією півострова Крим та так званого обрання підозрюваних на вище вказані керівні посади в окупаційній адміністрації Росії в Криму, всупереч положенням Конвенції про захист цивільного населення під час війни, всупереч положенням Конвенції про захист цивільного населення під час війни, схвалили низку незаконних рішень про націоналізацію українських підприємств, установ і організацій. Продовжуючи злочинну діяльність, підозрювані забезпечили виконання вказаних рішень шляхом передачі визначеного майна у федеральну або республіканську власність. Украина баш прокурорының офисы қорчалайжыларынен бер-бер ишғал етілген Қырымда инсан ақлары бозылуынен бағлы есабатыны жаңылатты. Бұл халқара жинай махкеменің прокурор офисіне елланған 10-жы білдіруvidір. Сөз мұстақыл журналистлер тақып етілмесі аққында кете дей Қырым прокуроры Игорь Паначевный. Оның сөздеріне көре Қырымда журналистлер тақып етілмесі бойынша 21 жинайдава бақылмақта. Шекленгенлер арасында ишғалшылерінің тақиқатшылары, махкемежілері, құқық қорғаушылары, олар арасында Украинаға қайын шыққанлар да бар. Қырым прокурор айтқанына көре, ишгалшілер мұстақыл ве жемаат журналистлеріні тақып етмекте. Бөле тақыплеріні Русия, Қырым-татар ве украинлерге қаршы қолланған репрессияларыны дүния білмесін деп япалар. Загалом переслідування можна виокремити за такими категоріями. Це незаконні обшуки, які проводились у журналістів, у власників телеканалів, безпосередньо в приміщеннях, де здійснювались
трансляції. Це незаконні затримання і незаконні ув'язнення журналістів, це і вилучення техніки, і порушення свободи слова, і багато іншого. За кожним з цих фактів у нас є відповідне кримінальне провадження. Всього їх 21 кримінальне провадження розслідується правоохоронними органами автономії за відповідно 42 фактами переслідування журналістів. Душман күчлері 6 кере атышкес режимini бозған. Жебеде 2 Украин арбии яраланған. Донец жеварындаки Чермалық қасабасы янында ишгалчылар ордусынан жөнкебері Украин арбилері позициясыны ұжым етежек олған. Украин аскеріне пычақнен атылғаны вақыт силядан яраланған. Тұлғаны вақыт есе бір Украин арбиынан бетіні пычақнен яралап етіштірген. Арбиінің аятна телеке yok шымды о хастаханеде. Пивденне ве Талакивка көйлері жеварында тұрған Украин арбилері позициялары атыжы селянен ұжым етілмесі нәтижесінде бір Украин арбии яраланған. Основною метою дій російсько-окупаційних військ минулої доби залишається провокування ЗСУ на відкриття вогню у відповідь з подальшим звинуваченням у порушенні режиму припинення вогню. У 2 випадках противник обстрілював позиції українських підрозділів одночасно із запитом на тишу, начебто через обстріл з боку наших воїнів. Крім того, в одному випадку зафіксовано хибний запит на тишу з боку збройних формувань Російської Федерації, що свідчить про широке використання противником маніпуляцій та викривлення інформації для досягнення ним власних цілей.